Assalamu alaikum, kadirli Kazsport telearnasının körmendere, kadirmende ulttuk sporttuñ jankerleri. Sonmen Kokpardan Kazakstan Respublikasının Kokpar Federasyasının kubogu üşin aşık respublikalık turnerinin tağı bir oyunu nazarlarınızga ısınamız. Astananın jelkesinde ornalaskan Kazanat deyitin tamaşa atşabar var. Däl osu atşabardıñ işinde 13 komanda respublikanın barlıq aymağından jinalgan özara шын мықтыны анықтап жатыр. Дәл қазір Нұрсұлтан қаласында 22 градус күн жылы, 14 шақырым сағатына жел соғып тұр. Олай болса, бүгін біз Маңғыстау облысының құрама көкпір командасы мен Алматы облысының Жетісу көкпір құрама командасының арасындағы ойынды тамашалаймыз. Мінекі екі команданың да өкілдері сіздердің назарларыңызда. Алматы облысының құрама дәл қазір таныстырып өтейік. Бірінші нөмірде әрі Самат Жаманғара, әрі қарай сол тізім бойынша Нұрсұлтан Смағұл, Азамат Сейітқалиев, Әділет Құрал Албаев, Руслан Душанов, Елжас Сағатбек, Бауыржан Мұғжаров, Ержанат Тоқтарбаев, Жандаулет Қадырнұр, Сайдолданов Бақытжан, Аслан Әшім және Мәді Сейділді. Бұл команданың жетекшісі Дербіс Байділдаев, команда жаттықтырушысы Қасенов екен, тағы да бір естеріңізге саламыз. Ал Алматы облысының қарсыластары ол сонау Маңғаз Маңғыстаудан келген Маңғыстау облысының Адай Ата көкпір командасы. Руслан Дүйсенбай бірінші нөмірде, әрі қарай Мейірхан Әмірбекұлы, Еркебұлан Әбдіманап үшінші нөмірде, Кенегес Алмасбек, Жорабек Ақпаев, Темірлан Сейітбеков, Жасұлан Қуанышұлы, Асанбай Нұрманов, Ринат Ибрагимов, Александр Пупенко әлем чемпионы бұл жігіт, Айбек Болат бұрын Алматы облысында өнер көрсеткен бұл жігіт, одан кейін Әнес Етреков. Бұл команданың бас бапкері де жетекшісі де Қанағат Сүйебаев екенін айта кеткеніміз жөн. Бүгінгі ойынның төрешілері Жан Сайып бастаған ортадағы төреші. Міне дәл қазір сіздердің назарларыңызда екі команда өзара қол алысып бітімгершілік жасасқаннан кейін бүгінгі бәсеке басталады. Көкпардың ережесін тағы бір рет естеріңізге саламыз. Құрметті көрермен, 20 минуттан екі тайм ойнайды. Қапталдағы төрешілер мінекей Дәулет Әбдәріпті көріп отырсыздар. Әділхан Жұмабеков, құрметті көрермен, осы үш төреші бүгінгі ойында қызмет өтеді қапталда, және ортадағы төреші Жан Сайфты тағы да бір еске салайық. Ұлттық дәрежедегі, халықаралық дәрежедегі төреші Түркістан облысынан келіп отыр, құрметті көрермен. Ал бүгінгі кездесуді, бүгінгі тартысты ойынды өздеріңізбен бірге тамашалайтын комментаторларымыз Қайырхан Мәулен және біздің бүгін студиямызда тағы бір қонағымыз келіп жайғасып отыр. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері, Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлері қауымдастығының бас хатшысы Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Нұреке, қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қадірлі достар, бауырлар, рахмет Қайырхан. Бүгін мінекей тамаша елордамыз Нұрсұлтан қаласының төрінде үлкен бір байрақты бәсекенің жалауы желбіреп осындай салтанат құрып отырған жағдайы бар. Осы еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай тұңғыш рет Көкпар Федерациясының кубогіне арналған бәсеке ұйымдастырылып отыр. Енді Қайырхан, өзің жақсы білесің, мына Маңғыстауда сонымен қатар Алматы облысының енді командасының тарихы өте ұзақ. Ал мына Маңғыстау командасы осы 2014 жылдан бері қарай құрылып негізі қаланды. Өте бірдей деңгейлері мықты командалар. Қазір мінекей өздеріңіз куә болып отырсыздар. Ә дегеннен нөмірі екінші нөмірдегі шабандоздың шапшандығына куә болып отырмыз. Бұл бізде Мейірхан Әмірбекұлы, Маңғыстау көкпар командасының шабандозы. Қазір Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Қазір кешірім сұраймын. Жоқ, Серке салым болды. Салымға түсті. Тура түсірді. Бұл жерде енді маңғыстаулықтар ә дегеннен өздерінің шебер көкпаршы екендігіне. Маңғыстаулықтар ол Жетісу ғой, нұреке. Жетісу көкпар командасы. Жетісу көкпар командасынан Нұрсұлтан Смағұл есеп ашып отыр. Есепті ашып үлгерді. Енді бұл жердегі тағы бір айта кететін жағдай, Қайырхан, енді ұлттық спорт түрлері қауымдастығы 2013 жылдан бері қарай өте үлкен жарыстарды ұйымдастырып, жобаларды қолға алып жатыр. Соның бүгінде біз нәтижесін көріп отырмыз. Осы Азия чемпионаты, әлем біріншілігі өтуі, сонымен қатар тұрақты түрде Қазақстан чемпионаты, жастар, жасөспірімдер, ересектер арасында өтуі біздегі осы көкпар спортын үлкен бір деңгейге шығарды. Өткенде өзіңіз куә болдыңыз, мынау Таразда өткен Қазақстан чемпионатында 17 команданы қатысып, финалда Әулета көкпар командасы мен Құлагер көкпар командасы мүлдем басқаша ойын өрнегін көрсетті. Бұл дегеніміз мынау 2016 жылдан бері қарай көкпардың біз жаңа форматын осы ұлттық спорт түрлері қауымдастығы ойластырып шығарды. Бұл яғни біз түбегейлі мынау атқа көп жарақат беретін, көп зиянын келтіретін қазандықтан түбегейлі құтылып, қазір мінекей шеңбердегі
көкпар тартып жатырмыз. Бұны бүгінде 10 мемлекеттің өкілі өнер көрсетіп осы қазан шембер көкпарды қолдап отыр. Бүгінде бұл үлкен бір нәтижесіне қол жеткізді. Сонымен қатар байқасаңыз, көкпарда аттарын да жаңа қырынан танылып, мынау ойындағы динамика қалыптасты. Динамиканың қалыптасқандығын біз мына ойынның барысында жеке-жеке спортшылармен, мына жарыстағы төрешілермен барлығымен сөйлесем, сол кезде осы пікірді бізге басым бөлігі спортшылардың айтып жатқандығына біз көз жеткізіп отырмыз. Яғни қазір жылдам аттарға көп көңіл бөледі, шапшандық бір бөлек. Сонымен қатар мынау көкпарда қазір жекпе-жек сайысында байқасаңыз, бұрында мына қазандық көкпарда жекпе-жек сайысы өте есепсіз көп болатын. Енді арасында қазір мына жердегі жылдамдық байқасаңыз, лезде ойынның өзі 40 минуттың өзі қандай деңгейде жылдамдықпен әрі әсем, әрі басы мына спортшыға да атқа да жарақат аз. Бүгінде біз осындай нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Бұл жерде бұл бір-екі адамның шешімі емес, бұл жерде бүкіл мына біздегі еліміздің түкпір-түкпірінен келген осы ат спортының кәсіби мамандары, сарапшылар, ғалымдар, осылардың пікірімен біз тиянақты кірісіп, бүгінде үлкен бір нәтижесіне қол жеткізіп отырмыз. Мінекей тағы да ортада жекпе-жек сайысы, Жетісу және Маңғыстау көкпар командасының спортшылары. Енді ортада жекпе-жек сайысында байқап отырсыздар, Жетісу көкпар командасы көк формада, ал Маңғыстау көкпар командасы өзі мынау қызыл сұр түс араласқан осындай форманы арнайы тіктірген. Бүгінде Қайырхан, байқасаңыз, мына көкпаршылардың аттарына дегенде сұраныс өте жоғары. Мінекей Жетісу көкпар командасының жекпе-жек аты Күрең Айғыр, жасы 7 жаста. Бұрында енді бұндай өнерді біз мына намыс көктен, лазерден ғана байқайтынбыз. Бұрында қазір Астана екен. Ал қазір бұл жаңағы әрбір командада бірінші кезекте өздеріне қойылатын талап мынау жекпе-жек сайысына, сонымен қатар шабуылшыға, қорғаушыға алған аттар. Мінекей қазір Маңғыстау көкпар командасының жекпе-жек сайысы. Серке ойналған сыртына шығып кетті. Ортада қайта жекпе-жек сайысы. Түсінікті. Бұл командалардың арасындағы текетірес бағыздан келе жатыр. Әзірге есеп 1-0. Жалпы терезелер тең, бір-біріне қарайлас, деңгейлес ұжымдар ғой. Жалпы осы бүгінгі турнир туралы да аз кем айтып өтсеңіз, бұл көкпар федерациясының көмегімен тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Негізінде өзіңіз білесіз, мынау ұлттық спорт түрлері қауымдастығы жеті спорт түрін біріктіреді. Ол бізде көкпар, аударыспақ, теңгелу, жамбату, құсбегілік өнері, бәйге түрлері, сонымен қатар мынау дәстүрлі садақ ату спорт түрі де бүгінде үлкен бір қанатын жайып, бір ұлттық спорт түрлері қауымдастығын жаңа бір қырынан көрсетіп жатқан жағдай бар. Ұлттық спорт түрлері қауымдастығының құрметті президенті Қайрат Сатыбалдыұлы, осы қауымдастықтың президенті Бекболат Қанайұлы Тілеуханның тікелей ұсынысымен өткен жылы федерация кубогын көкпар федерациясы, аударыспақ, теңгелу спорт түрлерінің барлығын федерация президенттері жаңадан тағайындалып, үлкен міндеттер мен мақсаттар қойылды. Сол мақсаттың арасында осы әрбір федерацияның кубогын бәсекесін ұйымдастыру. Тамаша. Тамаша, салым мінекей. Есеп тенесті. Темірлан Сейітбеков салымның авторы, құрметті. Темірлан кезіндегі қарагер атпен жекпе-жекте талай өнер көрсеткен, Оди мен талай жұтты таңғалдырған Темір. Қазір мына Саян деген жаңа аттары жаңа атпен шығып жүр. Жекпе-жекте. Әңгімемізді ары қарай жалғастыра кетсек, сол федерация кубогының жаңағы ұсыныстары осы алқа мәжілісінде айтылып, осы өткен жылы федерация кубогы бәсекесі ұйымдастырылатын болып шешім қабылданды. Ол кездегі мақсат мына федерация кубогы бәсекесіне ешқандай шектеу болмайды. Мысалға клубтық командалар дейміз, кез келген азамат осындай өзінің командасын құрып, жасақтап, осы бәсекеге алып кеп, ұсыныс қатын беріп, яғни әрине, бірақ бұл жерде де тәртіп болу керек, регламентте бекітілген нормаларын бәрін сақтай отырып, осы жарыста өнер көрсетуге құқысы бар. Ол бірінші кезектегі қойылып отырған талап. Енді көп жағдайда өздеріңіз білесіздер, мынау көкпар командасын, көкпар жарыстар тек Қазақстан чемпионатымен болмаса, мынау кейбір халықаралық жарыстармен біз шектеліп қаламыз деген ел арасында сөздер болған. Ал мына федерация кубогы сол сөздің бәрін жойып тастады десем артық айтқандығымыз емес. Мына қазір көріп отырсыз,
Федерация Кубогы бәсекесіне осы тұрақты түрде чемпионаттарға қатысып жүрген командалардың бөлік тағы қосымша жергілікті аудандық жерлердің командалары қатысып отыр. Мерке ауданынан келіп отыр. Мысалы, Қарағанды облысынан 3-1-дей команда шығып отыр. Аудан біреу шет ауданнан шығып отыр. Біреу Қарағанды қаласының өзінен шығып отыр. Біреу енді Қарағанды облысының өзінің ұлттық өзінің облыстық құрама командасы. Осылардың барлығын былай қарап тұрсаңыз, мынау әлеуметтік лифт деп айтамыз. Кез келген аудандан шықсын, ауылдан шықсын спортшылардың үлкен мынау ел үлкен республикалық деңгейде өнер көрсетіп жүрген командалармен текетіресіп өздерінің шеберліктерін шыңдауға үлкен мүмкіндік туады. Бүгінде осы федерация кубогы сол жоспарланған жұмыстың нәтижеге қол жеткізуіне жол ашып берді. Тамаша. Енді бұл федерация кубогы өзге чемпионаттардан ерек, шынымен де кім клубтық деңгейде команда жасақтаса сол қатыса алатын бір ерекшелік бар. Одан қала берді, Қазақстан чемпионаттарына олдағы стимул түсінікті. Халықаралық жарыстарда да жеңімпаздарға қандай атақ таңқ берілетін ол да түсінікті. Ал федерация кубогы жалпы командаларды несімен қызықтырып отыр? Енді бұл жердегі басы Қайырхан айта кететін жағдай, мынау федерацияның президенті Мұхтар Имашев ағамыздың тікелей осы жарысқа ерекше бір қарқын болсын, жақсы болсын деп қауымдастық басшылығына ұсыныс айтып, бірінші орынға ұтқан командаға 5 миллион теңге жүлде тағайындалып отыр. Екінші орынға 3 миллион теңге, үшінші орынға 2 миллион теңге. Сонымен қатар мына көкпарда үздік қырынан танылған, үздік шабуылшы, үздік қорғаушы, көрермен көзайымы, сонымен қатар мынау атты мықтап дайындап келген атты дайындаудан аймыз. Солардың әр қайсын ескеріп тағы қосымша 5 жүлде тағайындалып отыр. Яғни әрбір осындай жақсы нәтиже көрсеткен спортшыларға әр қайсына мысалға 5-тікке ілінген спортшыға ол мейлі 4-ші орын алсын, мүмкін 5-ші орын алуы мүмкін, бірақ арасында ерекше қырынан танылған спортшыларға 200 мың теңгеден сыйақы беріледі. Жалпы жүлде қорын бас аяғын қосқан кезімізде мына енді төрешілердің еңбегі бар. Енді бүгінде федерацияның алдында үлкен міндет тұр. Бұл мынау төрешілердің біліктілігін үлкен бір деңгейге көтеру деген. Бұл үлкен міндет болуға тиісті. Үлкен міндет. Бүгінде өздеріңіз білесіздер, ұлттық спорт түрлері қауымдастығының жанынан арнайы төрешілер корпусы толыққанды жұмысын істейді. Ол дегеніміз біздегі мынау көкпар болсын, аударыспақ болсын, теңгелу болсын, барлығынан бір жылға бас төреші тағайындалады. Төрешілердің корпусындағы бас қатшы толығымен тағайындалады. Жылдың соңында сол төрешіден қандай жұмыс атқарды, қандай нәтиже болды, қандай мысалға жұмыстардың реті қарастырылды. Осы сұрақтардың барлығы талданып, жүйесімен бір ретіне келтірілетін болады. Бұл енді біздегі тұрған үлкен бір мақсат міндеттердің бірі. Енді төрешілік өте әділ болса, жүйелі болса, жақсы болса, бұл жерде бәсеке де бәрін қызығымен өтеді. Біздің мақсатымыз төрешілердің деңгейін де көтеру. Бұл кезек күттірмейтін мәселе. Енді алдымыздағы осы міндеттемелердің барлығын кезең-кезеңімен жүйе-жүйесімен атқарып атқан жағдайымыз бар. Жақсы, рахмет. Енді алаңдағы жағдайға қайта оралайық. Әзірге есеп 1-1. Маңғыстау облысы мен Алматы облысының жігіттерінің арасында текетірес тағы да тамашалап отырсыздар. Шаба тартыс, жата тартыс өте жиі-жиі орын алып жатыр. Алматы облысы мен Маңғыстау облысының командалары туралы да біраз енді Алматы облысында уақытысында Алматы облысы үздік үштіктің қатарынан көріп жүрген топ жалпы екі команда да қайта жасақталып шықты. Қайта жасақталды. Енді қазақта сөз бар ғой, Қайырхан, 50 жылда ел жана дейді. Жастар өсіп келе жатыр. Кезінде осы команданың дұрыс қой, енді негізін ұрпақ алмасу керек. Мысалға Орынтай Әмірғалиев ағаларымыз бастап, Дербіс ағаларымыз осы командаларды жаттықтырып үлкен бір нәтижеге қол жеткізген сәттеріне де біз куә болдық. Бүгінде ол ел ағаларына біз шынайы ризашылығымызды білдіреміз. Бүгінде Алматы облысын осы мына ерекше айтап өтуіміз керек. Алматы облысының әкімдігіне және де осы спорт және дене шынықтыру басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаевқа шынайы ризашылығымызды білдіреміз. Бүгінде осы көкпар командасы соңғы 2-3 жылдың ішінде бір шашыраңқы болып Қазақстан чемпионаттарына бір енді-енді бір қатысып жүрген команда сияқты бір перезагрузка дейміз ғой, сондай бір сәт болған етін. Солардың барлығын қайта жасақтап қалпына келтіріп Нұрбақыт Теңізбаев осы олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, талай бәсекелер топ бастаған еліміздің мақтанышы осы команданың қайта шығуына есеп тағы да еселенді. Маңғыстау командасы алдыға шыққан сияқты.
Ya Маңғыстау командасы қазір есепті еселеп кетті. Есеп 2-1. Александр Пупенко салымға салымға қол жеткізді. Әлем чемпионы, Азия чемпионы Саша Палуан. Сол осы есеппен бәрін есептеп қарайтын болсақ, сол мысалға Алматы облысының командасына қазір Сәбит деген ағамыз аға жаттықтырушы болып келіп, бұл команданты ары қарай жан жақты дамуына бір ерекше бір үлесін қосып отырған жағдайы бар. Ал енді Маңғыстау командасы қазір енді есепті бізде 2-1 қып осы жағдайға қол жеткізіп отыр. Бұл жердегі 2-1 бұл енді бізде өзіміз көз жеткізіп отырмыз. Қанағат Сүйебаев ағамыз осы 2014 жылдан бері қарай осы команданы жасақтап, тиянақтап мына Маңғыстаудың төрінде Каспийдің жағасында спортшылар дайындап шығарды. Бұл да оңай шаруа емес. Мысалы қарап тұрсаңыз, атты дайындау жүйесін, жоспарын құру деген оңай шаруа емес. Мысалға осы оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысынан, Жамбыл облысынан, Алматы облысынан сонау Маңғыстауға көкпар аттарын бастапқы жылдар біразын тасыды. Көрсетті қалай болатындығын. Бүгінде мына Маңғыстау көкпар командасы жастар арасында, жасөспірімдер арасында тұрақты түрде өнер көрсетіп жатыр. Бір қуанарлығы енді мынау кейбір адамдарда айтып жатады, жаңағы басқа қалалардан бір легионерлер келіп үлесін қосып жатыр деген сияқты. Негізінде маңғыстаулық жігіттердің намысты, қайратты екендігіне біз көз жеткіздік. Жастар, жасөспірімдер арасында қазір Маңғыстау командасы толыққанды осы жергілікті жігіттер, азаматтар. Бұл да қуантарлық жағдай. Бұл да қуантарлық жағдай. Енді Александр Пупенко қазір арасында өнер көрсетіп жүр. Талай жыл мынау елордалық командада өнер көрсеткен 1987 жылы дүниеге келген азамат. Өте қабілетті, мықты, талай бәсекелерде топ бастаған азамат. Жақсы, түсінікті. Қазір енді сол маңғыстаулықтардың тағы бір шабуылы. Дәл қазір Самат Жаманғара қаранарға отырғызылды. Маңғыстау облысынан тағы бір салымның куәгері болдыңыздар, құрметті көрермендер. Есеп 3-1. Алғашқы таймның 14-ші минутында осылайша есепті еселеп отырған жайы бар. Бұл енді Маңғыстау облысының командасы туралы да Нұрсұлтан біраз ақпаратты өздеріңізге айтты, тілге тиек етті. Бұл ұжымның ішінде де ауызбіршілігі соңғы сәттерде қуантады. Жорабек Ақпаев қазір 5-ші нөмірде өнер көрсеткен, бұл негізі Түркістан облысының құлагер көкпар командасында да өнер көрсеткен жігіт. Былайша айтқан кезде көкпардың тілімен, жалпы спорттың тілімен айтқанда легионер дейтін ұғым бар. Дегенмен де біздің ұлттық спортымызды көтеру үшін міндетті түрде сол тек өзінің туған жерінде ғана көкпар шабу керек дейтін қағидат жоқ. Қазір мінекей дәл сондай Александр Пупенконы айтқан болатынбыз. Айбек Болатов мәселе Маңғыстау облысының сапында бүгінде өнер көрсетеді. Кезінде осы Алматы облысынан шыққан, Алматы облысында өнер көрсеткен болатын. 2017 жылға Алматыда өткен Қазақстан чемпионатында біраз атой салып өнерін тамашалаған еді. Қазір енді маңғыстаулықтардың бір адамға артықшылығы бар алаңда, өйткені Самат Жаманғара ол қаранарға отырғызылды, яғни қатты келіп қаққан үшін, ойын тәртібін бұзған үшін ескерту алды. Қарагер атпен қазір алаңның шетінде жегінде тұр. Сонымен кішеңбірде жатқан Серкеге талас, ат тұяғының астында жаншылып әлі де болса Серке жатыр. Екі команданың өкілдері де барынша Серкені көтеруге тырысып бағуда. Ойынның 5 минуты қана қалды алғашқы таймның. Одан кейін екінші таймда жігіттер өзара бақ сынап көрмек. Дәл қазір Смағұлов Нұрсұлтан алғашқы салымда ашқан болатын, есепті ашқан осы жігіт еді. Қазір мәреге қарай жақындап келе жатқан сәтіне куә болып отырсыздар. Дәл салым болатын тұста маңғыстаулықтардың қорғанысы да күшейді. Отырарды Алтай қорғаған қаһарман жігіттердің, қаһарман жауынгерлердің ерлігі ұқсатып маңғыстаулықтар да мінекей өздеріне келе жатқан салымның алдын тойтартып тастады. Серке ойын алаңының сыртына шығып кеткеннен кейін ортада ережеге сәйкес жекпе-жек сайысы орын алуы тиіс. Сонымен тағы бір бейне қайталауды көрдіңіздер. Енді ортада Жансаевтың пәрменімен жекпе-жек сайысы басталады. Жекпе-жек сайысында екі команданың өкілдері бақ сынауда. Жалпы жекпе-жектің аттары бұл көкпардағы ең маңызды рөл атқаратын дүние екенін жақсы білесіздер. Енді Нұреке, осы бір тұста айта кетіңізші, жалпы жекпе-жек аттарына дайындық қалай болады? Бізде биыл бізде мына биылғы жылы мынау жекпе-жек сайысына енді өздеріңіз білесіз, бір ғана команданың дайындығын айта өтейік. Мынау
Jambıl oblısı мен Түркістан облысындағы енді үздік деп танылып жүрген біздегі Қоспыр дей команда. Осы кісілер бір жарысқа мысалы Қазақстан чемпионаты мамыр айында ұйымдастырылатын болса, осы бәсекеге дайындықты ақпан айынан бастайды. Ақпан айынан бастап мына қыстық жилде шілде жемі толған жылқыны бірінші жаяу жүрістен бастап ары қарай оны шынықтырып кезең-кезеңмен алып өтеді. Сонымен қатар жекпе-жек сайысына қойылатын талап енді атын жасыратын жоқ, бұл жердегі линиясына тегіне де өте маңызды. Өздеріңіз көріп отырсыздар, қазір бұрындары жасыратын жоқ, осы 2015-16 жылға дейін Қырғызстан мемлекетінен көп деген жекпе-жек аттары алынды, келді елімізде шапты. Бүгінде осы жекпе-жек аттары елімізде дайындалып, үлкен бір елімізде осындай жекпе-жек аттары қазір шығарылуда. Бұл да енді біздегі ат спортының қарқын алып жоғары нәтижеге қол жеткізуіне үлкен мүмкіндік беріп отқандығына біз куә болып отырмыз. Бәсеке ары қарай жалғасады. Бұл жерде енді жекпе-жек атының дайындығы мысалға кезіндегі лазерді сонымен қатар бүгіндегі намыс көктің бәрін алып қарайтын болсаңыз, бірінші кезектегі бұл үстіндегі шабандозын соған ебіні мықты болуы. Және де оны міндет түрде керек нәрсе. Ал екінші кезектегі бабына келіп тоқталатын болсақ, кем осы жекпе-жек атына жай көк, осы көкпарларда, командалық көкпарларда осы қорғаушы, шабуылшы аттарға кемі 5 ай дайындық керек болатын болса, ал мынау жекпе-жек атына қосымша тағы 1 ай қосымша жүреді. Бұл жердегі жаттығу мынау серкені үлкен шеңберден көтеруге ыңғайын таныту, доданы қақ жару. Сонымен қатар осы жан сөз басында атап өткендей Құлагер мен Әулета көкпар командасы үздік деп танылып жүрген команда, осы бір ғана жарыстың өзіне кемі 4-5 айын осы жарысқа мықтап шығу үшін күштерін жұмсайтындығын айтқым келіп отыр. Жақсы, түсінікті. Дәл осындай тәжірибе басқа өңірлерде де жиі жасалу керек, бірақ енді ауа райына байланысты солтүстік батыс өңірлерде кішкене ерекшеліктері бар, сондықтан ескергендері жөн. Бірақ биыл алайда қазір дайындық өте жақсы екен. Оқу-жаттығу жиындары мысалға солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола облысы, сонымен қатар Нұр-Сұлтан қаласының оқу-жаттығу жиындары, егер де бәсеке Қазақстан чемпионатына оңтүстік аймақтарда өтетін болса, тиісінше сол жақта оқу-жаттығу жиындары ұйымдастырылып тұрады. Бұған ешқандай шектеу жоқ. Бүгінде Нұр-Сұлтан қаласының спорт басқармасы да, басқа да осы тиісті спорт басқармалардың барлығы оңтүстік аймақтарда осы оқу-жаттығу жиындарын өтуіне тікелей қолдауларын көрсетіп жатқандығын шынайы ризашылықпен айтқымыз келеді. Жақсы, түсінікті. Енді алғашқы таймның аяқталуына да 30 секунд қана уақыт қалды. Соңғы жекпе-жек сайысы болуға тиісті. Дәл қазір Сейтбек пен Құралбаевтың арасындағы бәсеке, дегенмен Маңғыстау облысының жігіттері серкен жерден көтергенін көрдік. Темірлан Сейтбеков тағы да сол Саян деген тұлпармен, көк айғырмен серкен жерден көтеріп алды. Қанша қаққанымен ешқандай да қарсыластарына мүмкіндік беретін түр жоқ. Өте тамаша алдап өтті. Қазір айласы да тамаша екен. Ашық жолы мәреге жекедара бара жатқан сәті және салам. Өте тамаша. Қандай әдемі салым болды. Осылайша есеп 4-1. Иә, есеп 4-1 болды да, бірінші таймның ең соңғы сәтінде есепті еселік кетіп жатыр. 3 салым айырмашылығымен қысқартса да, әйтпесе бүгін Алматы облысының жігіттері бірінші болып салым салған болады. Иә. Негізінде Маңғыстау мен Алматы Жетісу көкпар командасының арасындағы бәсеке осылай болады дегенге көп бассақ да, енді Жетісу көкпар командасы да өте мықты дайындығын әдегеннен байқатты. Салымды ашып үлгерді. Бұл жерден байқасаңыз, Маңғыстау көкпар командасындағы мынау шабуылшы мен жекпе-жек Темірланға, Темірбекке өте салмақтың түсіп отырғанына біз куә болып отырмыз. Темірлан Сейтбекке. Алғашқы 20 минуттың қорытындысы осы. Бұл жерде мінекей есеп 4-1 сіздердің назарларыңызда. Ендігі 20 минутта Алматы облысының жігіттері барынша бас бапкерлерінің айтқанын тыңдап, Дербіс Байділдаевтың кеңесіне құлақ асып, аттардың жүрісін басқаша бақылап, өзара кеңесіп, маңғыстаулықтарға қарымта қайтаруға тырысады. Дегенмен ескеруіміз керек, соңғы сәтінде осы Алматы облысының өкілдері бір ойыншысынан қалды. Сонымен алғашқы таймдағы ең үздік сәттер сіздердің назарларыңызда. Осыдан кейін аздаған үзіліс, сәлден кейін Қазспорт телеарнасының эфирінде қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.
Сонымен қадірлі Қазспорт телеарнасының көрермендері, Маңғыстау облысы мен Алматы облысы құрама көкпар командаларының арасында ойынның екінші таймы басталды. Алғашқы таймның есебі дәл қазір сіздердің назарларыңызда тұр. 4-1 есебімен аяқталған болатын. Екінші таймдағы 20 минуттықта енді алматылықтар барынша есе қайтарып отырса, тиісінше маңғыстаулықтар қорғаныстан шабуылға жиі ойнайтын тактикамен шығып отырған болуға тиісті. Әрине, ат шаршатпау керек. Әлде жарыс күндері бар. Алдағы бір апта бойы бұл жігіттер тер төгеді дәл осы алаңда. Сонымен ортадағы төреші Джан Сайв екен тағы да бір рет естеріңізге саламыз. Халықаралық дәрежедегі төреші, әлем чемпионатының финалында төрелік еткен өте сондай сауатты, білгір төрешілердің қатарында десек артық айтқандығымыз емес. Енді ортада жекпе-жек сайысы, ұлттық спорт қауымдастығының бас хатшысы Нұрсұлтан Құдайбергенұлы біздің студиямызда қонақта екен, тағы бір рет естеріңізге саламыз. Мінекей ойынның екінші таймы басталды, ортада тағы да жекпе-жек сайысы болады. Бұл жекпе-жек туралы да біраз әңгіме қозғадық бірінші таймда. Енді бұл жерде жекпе-жектен Темірлан Сейтбековтің қос бірдей салымды бірінші таймда салғанын көрдіңіз Нұреке. Екінші таймда қазір ат ауысып шығарып отыр. Бұл да сол атты демалту керек, шаршатпау керек дейтін қағиданы ұстанып отырған секілді ма? Иә, бізде енді өзіңіз білесіз, Қайырхан мырза, көкпар бәсекесі екі кезеңнен тұрады. Алғашқы 20 минут, екінші ортада 10 минуттық үзіліс. Енді команданың жетекшісі, мына Жетісу көкпар командасы бәсекеде сәл жеңіліс тауып жатқандығын көріп, түбегейлі көкпаршылардың да шығатын ойындарын барлығын нақтылап жатыр. Бұл жерде енді сөз басында атағандай жекпе-жек аты да ауысты мінекей. Бірақ Маңғыстау көкпар командасының мына жекпе-жек торы қасқа да торы төбелде бірден беріле салатын аты емес екендігін көрсетіп тұр. Қараңыз, қай жағынан келсе де, сол жағы болсын, оң жағы болсын, төрт тағандап тұрып алған кезінде алдымен кеп соқса да ешқандай мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Бірақ мінекей Жетісу көкпар командасының тұлпары да өте мықты. Енді бұл жердегі қазір мына шеңберден шығару мақсатында жұмыс істеп жатқан сияқты болып көрінді маңғыстаулықтарға, бірақ қарсыласы да есені жіберетін түрі жоқ. Дәл осы қазір Алматы облысынан қатысып жатқан мынау жекпе-жекте тұрған Айдор дейтін арғымақ, құрметті көрермен, аттарында атымен таныс болып отырыңыздар. Осы Алматы облысының жаңғана өзіңіз тілге тиек етіп айттыңыз ғой, дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаев әлеуметтік желілерде осы көкпар командасының дайындығын жиі-жиі салып тұрады. Yeah. Сол кезде дәл осы Айторының дайындығын қайта-қайта салғанын көріп едім өткенде. Бүгін мінекей ойында да таптамаша нәтиже көрсетіп жатыр. Керемет, айтары жоқ. Бұл жерде енді ең бастысы жекпе-жек. Маңғыстау көкпар командасы бастапқы үш салымды жекпе-жектен шығарып салды. Иә. Yeah. Енді бұл есепке Жетісу көкпар командасы түбегейлі осы жағына қазір қатты қарау керек. Себебі оған алдын алмаса, қазір өзіңіз білесіз, мынау бірден шығарып алып командалық әріптестеріне ұстатқызып беріп жіберіп жатыр. Ол да өте маңызды. Мына қазір Маңғыстау көкпар командасы өзінің жекпе-жек атын мына Айторға бірінші шығарған аты қарсы тұра алмайтын көріп, екіншісін шығарды. Бұл жерде де мінекей қазір Саянмен тағы да шабуылға шыққан сәтіне куә болдық. Тамаша. Тамаша. Салым. Салым болуға тиісті. Қазір төрешінің сонда да есепке алды. Есепке алды. Есеп 5-1. Аха. Енді Темірлан Сейтбек тағы да сол саямен салып кетті. Қайырхан, байқасаңыз бізде бастапқыда мынау қазандыққа түскен бір бөлек, шемберге түскен бір бөлек деген сияқты біраз сөздер айтқан. Енді мына шемберге қазір байқасаңыз көкпаршылардың есеп бан. Сөз басында айттық қой, динамика, есебен спортта адамның біраз қарым қабілетінде шыңдау үшін көп мүмкіндіктер болуы тиіс қой. Сол сәттегі мынау осы кіші шеңберге қалған кездегі 3-4 метрлік қашықтыққа серкен есептеп салудың өзі бұл аттың үстіндегі көкпаршыға ерекше бір дайындықты талап еткізеді. Ол жайдандай салмайды. Қазір темірбектердің есептеп кеп салып отырғандағы отырғанда анау үлкен шеңберден ана кіші шеңберге ара қашықтықтың арасындағы аттың қарқыны, шабысы, тоқтасы осылардың барлығы есепке алынып отыр. Бұл да сонымен қатар бұл жерде де көкпарда жай күш емес, ақыл ойдың да жаңағы мықтылықтың да білімділіктің де осы жерде есептердің де қажет екендігін біз айқын көреміз. Иә, дұрыс, енді алып күштің егерлері ғана емес, шынымен де тек ептілікті, дәл сондай барлық нәрсені есептей алатын азаматтардың ғана шабатын жақсы біледі ғой. Тағы да жекпе-жек сайысы, жекпе-жекке тағы да Саяннан бөлек бірінші екінші нөмірдегі аты. Енді бұл жерде байқасаңыз бұл Руслан Дүйсенбиевтің астындағы аттың аты Хабар. Хабар. Бұл жерде енді Маңғыстау көкпар командасы жекпе-жек сайысындағы бастапқы Саянның күшін сақтап қалу мақсатында жұмыс істеп жатыр.
Мен қараңшы қандай мықты әттегіні. Бұл жерде енді тақымға басып үлгеруіне командалық әріптестері де бір Жетісу Көкпар командасының спортшысына бір қолдауын көрсету керек еді. Сәл бір есебі алынбай қалған сияқты болып. Дегенмен мен Жетісулықтар Серкен тақымға басып алғанын көріп отырмыз. Өте тамаша. Қазір енді осы жерден бір шабуылды ұйымдастыруға болады. Қасқаттың мінекей Серкен тақымға басып шабуылға шығып бара жатқан сәтіне куә болып отырсыздар. Маңғыстаулықтардың қорғанысы да керемет екен. Паш шіркін, не деген ойын мынау? Әлде болса сол қасқатпен тақымға басып Алматы облысының өкілдері шабуылға шығып бара жатқан сәт. Алдында бір ғана қорғаушы бар, бірақ маңғыстаулықтар тағы да жедел жәрдем сияқты жетіп келді. Аттары да өте жылдам екен. Мақты айтары жоқ, бұл жерде енді тақым кеш балуаны көрініп тұр. Кәдімгі көр тақым екен маңғыстау облысының. Маңғыстау Көкпар командасының тағы бір енді бұл жердегі қазір Жетісу Көкпар командасының спортшылары бір-бірімен мынау түсініп, білісіп командалық жүйедегі бәсекені қорғаныстың шебін қазір күшейтіп жіберді. Мына екінші таймның алғашқы 2-3 минутында біз соны көріп отырмыз. Бастапқы кезеңде осы қағиданы, осы ұстанымды берік ұстану керек пе деген ойда келіп түсті. Бірақ салым. Салым. Ақыры дегеніне жетті. 5-2. 5-2. Ақыры алматылық жігіттер өз дегендеріне жетті. Жетісудың жігіттері бірден беріле салатын қарсыластарына Әділет Құралбаев емес. Бұл жігіт 4-ші нөмірде 1991 жылы дүниеге келген спорт шебері, астындағы аттың аты Астана. Астана қасқа десе де болады екен. Мінекей кетті. Бейне қайталауды көрейік. Бейне қайталауда мінекей салымның тура қақ ортасына түскен. Қазір ережеге сәйкес тура қақ ортасына түсу керек. Шеңбердің жиегінде қалып кету ол есепке алынбайды. Серкен сирақ тиіп жатпау керек қой енді қысқасы. Иә. Тағы да Серке ойын алаңының сыртына шығып кетуге жақын. Қапталдағы төреші де бұл жерде қырағы көз танытып тұр. Жансыз Сайып та тура сол доданың қақ ортасында жүр. Жалпы доданың ортасында жүрген жігіт қой, қай жерде болмасын. Сонымен алматылықтардың тағы бір шабуылы. Маңғыстаулықтар қазір Серкені тартып алып тақымға басты. Және жеке дара жалғыз өзі аттың сауырына қамшыны басып бара жатқанын көріп отырсыздар. Маңғыстаудың салымы бұл жерде болуы тиіс. Еркебұлан Әбдіманаптың тақымында Серке. Еркебұланның шабуылына тойтарыс беретін алматылықтар да табылып жатқан секілді. Бірақ тура мәренің үстіне келді. Салым салуға мүмкіндік. Есеп еселенді ме екен? Көрейік. Салам! 6-2. 4 салым айырмашылығымен 28-ші минутта тағы да осы Маңғыстау облысының өкілдері алға шығып отырған жай бар. Не деген ойын, не деген тартысты кездесу. Бұл 3-ші нөмірде өнер көрсететін Еркебұлан Әбдіманап екен. Айттық, Еркебұлан Әбдіманаптың астындағы Зиза Қасқа дейтін торы айғыр. Бұл Әбдіманаптың өзі 1996 жылы дүниеге келген спорт шеберлігіне үміткер екенін айта кетуіміз керек. Айтпақшы, спорт шеберлігіне үміткер демекші, дәл осы жарыстан кейін жеңімпаз болған командалардың мүшелеріне спорт шебері дейтін атақ беріле ме? Қайырхан, бұл жердегі жарыс бізде бұл бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Аха. Енді Құдай аман берсе бізде спорт шебері атағын иеленген, бұл Қазақстан чемпионатында жеңіске жеткен мына Ақбида ауыл спорт ойындарында жеңіске жеткен осыларға спорт шебері атағы беріледі. Ал мына жерде бізде өзіңіз білесіз, бұл біздегі шындап келген кезінде бірінші рет ұйымдастырып отқан, бұл міндетті түрде алдағы уақытта негізінде осы біздегі жыл сайынғы күнтізбелік жоспарымызға сәйкес, сонымен қатар алдағы уақытта осы тұрақты түрде ұйымдастырылып, тағы да жігіттердің шеберлігіне, жағда мықтылығына қарай осы жұмыстардың бәрі ескерілетін болады. Жақсы, түсінікті, рахмет. Сонымен Алматы облысының өкілдері қазір Серкен тақымға басып шабуылға шығып бара жатыр. Бұл Сайдолданов Бақытжан 13 нөмірдегі, дегенмен ойын алаңының сыртына шығып кетті. Бақытжан Сайдолдановтың астындағы Жарғабақ дейтін сәйгүлік екен. Жарғабақ қазір басын тоқтату қиын болып қалды. Бұл жерде ойын алаңының сыртына шығып кетті. Ал мынау Маңғыстау облысының өкілі 3-ші нөмірдегі Әбдіманап Еркебұланның тамаша бір салымы. Қараңыздаршы, қандай бейне қайталау. Біз Қазспорт телеарнасының режиссерлары Руслан Дәулет бастаған топқа үлкен алғыс білдіреміз. Сонымен ортада жекпе-жек. 6-ші нөмірде Темірлан Сейтбеков ат ауыстырып шыққан екен. Бағанадан бері Саянмен шыққан жігіт. Иә, қазір Саянның күшін сақтап жатыр. Иә. Yeah. Енді Маңғыстау Көкпар командасы өз тобында алда бірнеше мықты үлкен жарыстар, топты бәсекелер бар.
Соған енді Саянды сонымен қатар мына екінші хабарды да алмастырып шығармаса, бұл жерде енді бірден күшін сарқып тастауға тағы болмайды. Осында есептің барлығын бұның команданың жетекшілері барлығы осы жағдайлардың барлығын есепке алып отырған жағдайы бар. Әлі ортада жекпе-жек сайысы. Тура жекпе-жекте Алматы облысының өкілдері атап айтқан кезде Руслан Досжанов Серкенің тура үстінде тұр. Бірақ Серкен жерден көтеруге Маңғыстау облысы шабандозының күші жеткенін көрдік. Алайда қайтадан жерге түсіп алды. Жалпы командалық сайысқа кезек беруге болады дәл осы тұста. Әр күнге жалпы 5 ойын жоспарланғанда айта кетуіміз керек құрметті көрермен. Бұл топтық кезеңдегі ойындар осы 26 маусым күні басталды. 26-27 күні топтық ойындар болады амандық болса және 29 маусымда да жоспарланып отыр. Финалы 5-ші шілдеге жоспарланған жалпы дәл осы бәсекенің финалдық ойыны. Оны да ескеріңіздер. Қазір ортадағы төреші Жан Сайып біздің назарымызда. Bu жерде енді жарыста мына ойын ережесін бұзғандығы жөнінде қазір хабарлап келіп түсіп жатыр. Қазір режиссердің тағы да бір қайталау көріністеріне көз жүгіртетін боламыз. Бейне қайталау дәл қазір сіздердің назарларыңызда. Серкенің жекпе-жектен шығарып салды және ия аттың басы да тиген екен. Жарыстың бас төрешісі Қуанышбек Құрамаевтан дәл қазір хабар келіп түсті. Ешқандай да бұл жерде ойын ережесі бұзылмаған. Сондықтан аттың бас деген міне Самат сіздердің назарларыңызда жедел жәрдемнің бірден көмегіне жүгінді. Барлық жағдай жасалған. Ал ортадағы төреші Жан Саев қазір Маңғыстау облысының ойыншысы Александр Пупенкаға ешқандай да ескерту жасамайды, сары қағаз көрсетпейді. Көк қағаз да көрсетілмейді. Сондықтан 4-4 әрі қарай бәсеке жалғасады әрі қарай. Иә, ойын тура осы жерден жалғасады. Бейне қайталаудың арқасында мінекей осылайша төрешілер өз шешімдерін өзгертіп отырған жай бар. Сонымен ойын әрі қарай жалғасты. Бұл уақытта осы аралықтағы уақытта тоқтатылды. Тиісінше сонымен қайтадан Маңғыстаулықтардың Серкенін тақымға басып алғанын көрдік. Сол Александр Пупенко әлем чемпионы, Азия чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері бұл жігіт. Мәреге қарай жақындап келе жатқан сәті. Бірақ алматылықтар әзірге салдыратын түрі жоқ. 3-1 ойыншысы жан жағынан қаумалап келіп Серкеге қолдары жабысып тартып келе жатыр. Дегенмен Александрдың тақымгеш шабандоз екенін жақсы білеміз. Атпен қосып жылжып жатыр ғой мынау Алматы облысының жігіттері өте қарулы екен. Өте мықты. Қорғаныс өте күшті. Қайырхан байқасаңыз, бастапқы бөлім кезеңдегі емес, қазір ойын ойнаудағы мүлдем мынау тактика өзгерді. Мүлдем өзгерді. Бастапқы емес, себебі мына жаттықтырушылар да бәрін қара көзбен қарайды ғой. Бірінші кезеңдегі жағдайлардың барлығын есепке алып, бұл жерде мынау датошна дейміз, әр қайсына тікелей әр көкпаршыға өзін тікелей жаңағы тактикаларын қолданып жатыр. Иә, тапсырмасын ғой. Иә, тапсырмаларын орындап жатыр. Қазір мінекей көріп отырсыз. Өкшемен басып тұрып Серкенін тартып жатыр. Сонда да мысалы қазір Александр Сашаны ешқайда қазір мына жерге шығара алмай қалған жағдайына біз куә болып отырмыз. Алматылықтардың қорғанысы тасқамал әзірге. Иә. Негізі осындай тұста тек Серкенін тартып алуға тырыспай, қаумалық келіп, ойын алаңын сыртына шығарып жіберуге болады. Қазір енді осы жұмыс жасау. Бірақ салым салып кетті соның өзінде. Шеберліктің аты шеберлік, тәжірибе. Есеп еселенді. Есеп 7-2. Енді Маңғыстау Көкпар командасы бұл біздегі үлкен бәсекелерде топ бастап жүрген талай жарыстарда үздік үштің қатарынан көрінген команда.
жас арасында жок кезинде мына Александр Пубенко Астана Кокпар командасынын сапында өнөр көрсөткөндө, сол кезде Астана командасы бир рет Казакстан чемпиону атанды. Ол кездеги курамда өтө керемет болду. Өз өзгөчө болот. Ол кезде Ак Жалкы чыгат. И Арслан Кабжанов, Арслан Кабжан, Канафин, осылардын баарынын өзүн бирлешкен тобу болотун. Сол кезде энди Александр Пупенко бир эрекше кырынан танылган эди. Мынакей Александр Пупенко тагы бир тамаш салымга кол жеткизди. Дегенмен эки аттын бирден кактыгысып калганын көрдүк. Алайда бул жерде эч кандай да оюн тартып бузулган жок. Бул болуп туратын жайт жалпы Кокпарда катты мен бермеңиздер. Сонымен Алматы облусунун өкүлдөрү Серкени тамаша жерден көтөрдү. Жеке дара чыгып кетүүгө мүмкүндүк бар, бирок аттын басын кайрып алуу керек. Бул жерде 12-нчи номерде Мәди Сайдилда, Мәдинин астындагы каршыга дейтин Сайгүлүк. Мәди әлде болса такымында Серкени сактап калган жайы бар. Каршыга мен тамаша бир шабуул уюмдаштырууга болот. Адуунун алып аттын алкымын создырып барып мынекей тагы бир шабуул уюмдаштырды. Мәреге жакындап калган сәтте Маңгыстауктардын да коргоонусу күчөйө түштү. Әлде болса Серке оюн алаңынын сыртына чыкпаган эт, бирок туура сол такымдан чыгарган кезде алаң жийгинин сырткы капталына карай түскөнүн көрдүк. Демек ортода кайтадан жекпе-жек сайысы болот деген сөз. Туура ортодагы шеңберге келип тасталды. Энди Жан Сайптын пармени менен эки команданын өкүлдөрү, яны бир-бир адам гана ошо жекпе-жек сайысында бак сынайт. Бир адам гана чыгат ар бир командадан жана 2 мүнөт убакыт берилет Серкен жерден көтөрүүгө. Мынакей ортода азыр Дошанов. Басым бөлүгүндө Маңгыстау Көкпар командасынын шабанды караңыз мынакей 8-нчи номердеги Асанбай Нурманов. Иә, 3-нчи номердеги Көкпаршыга Серкени көтөрүп бирден лөстүрүп жиберген. Бул да өтө бир шеберлик. Иә, Еркебулан Абдуманап азыр шабуулга чыкты. Атынын жылдамдыгы өтө тамаша экен. Мынакей сыргытып келе жатыр Серкени тастады жана бул салым. Керемет. Мине тамаша. 8-2. 6 салма айырмашылыгы чыкты. Иә. Бул жерде энди убактында өзү 4-5 мүнөт убакыт калды аякталууна. Одан да аз калды. Иә, одан да аз калды. Себеби энди бул жерде энди Маңгыстау Көкпар командасына өз тобунда өтө бир үлкен натыйжа менен алгашыгына жол ашылып отурганына биз күбө болуп отурбуз. Эди Канагат Сүйөбаев талай басекелерде команданы сонау Маңгыстаудан бери карай Астанага, Таразга, баардык аймакка өзү тигелей жигиттердин басын уюмдаштырып алып жүргөн азамат, сол себепте нагыз эмгектин жангандыгына көрүп кубанасың. Иә, ар бир облус бүгүнкү таңда чын менде Көкпар спортуна келген кезде мурункудай эмес, көз карасы өзгерген. Облыстык спорт башкармаларында ошо улуттук спортко әсіресе сонун ичинде Көкпарга жете назар аударып жаткандыгы да кубантат. Сонун аркасында осындай биз керемет оюндардын, тартыштуу бәсекелердин куәгери болуп жүрөбүз. Улуттук спорт дейтин улуттун кубаты го. Өзүбүз көтөрмөсөк Көкпарда башка элден келип ат салсатын азаматтар экталай чыгар, чыгат. Сондуктан тек өзүбүзгө гана керек дүйнө го. Серке оюн алаңынын сыртына чыгып кетти. Сонун нәтижесинде азыр энди ортода кайтадан жекпе-жек сайысы болот. Жекпе-жек сайысында аттын да азаматтын да сыналатын түсө экенин айта кетүүбүз керек. Көрүшүн ысыргы эстилген жок азырга. Энди гана эстилди. Нурманов менен Дошанов кайта чыккан экен. Руслан Дошанов 5-нчи номерде өнөр көрсөтөтүн Руслан Дошанов спорт шеберлигине үмүткөр, жасы 2-де тартып калды. Сол айтору го багана биз айтып жаткан. Иә. Айтору бүгүнкү басекеде өтө бир адемий өнөр көрсөттү. Бирок энди мына карсыластык команда Маңгыстаудун да жигиттери энди бул жерде Жетисүү Көкпар командасынын жетекчиси айтору менен шапкан шабандозго да бир бөлөк бир алдагы жарыштарда бир тапшырмасын башкача берүү керек деп ойлойбуз. Себеби өзү көрүп отур, аттын жумуш деби негизинде жаман эмес. Сонымен Маңғыстаулықтар тағы бір әдемі шабуылды ұйымдастырды. Салам! 9-2. Есеп еселенді. 9-2. Маңғыстаулықтар барған сайын қарқындарына қарқын қосып келе жатыр. Асанбай Нурманов. Асанбай Нурманов деген шабандоз қасқатпен тағы. Маңғыстау Көкпар командасы осы бәсекеге, осы ипподромға бірінші болып келген азаматтардың бірі. Құлагер Көкпар командасымен бірге. Осында жаттықты. Тамаша. Елорда төріне
Енді бәсеке бүгін 26-сында басталса, бұлар 10-шы маусымнан бастап осы 2 апта бойы оқу-жаттығу жиын осы Елорда төрінде, мына осы ипподромда өткізді. Енді Алматы облысының жігіттері де осылай келіп, алдын-ала келіп осы ипподромда дайындалды. Бірақ енді маңғыстаулықтар бәрібір де мынау ертерек келгендігі ойынның барысынан да кішкене байқалып тұрған сияқты. Енді ерте тұрған еркектің ырысы артық деген сияқты. Ерте келген команданың берекесі артық болып тұр ғой. Иә, солай болып тұр. Байқасаңыз мынау ойын алаңын сезіп, әрбір сәт сайын қарқында қарқын қосып күшейтіп жатқандығын барлығы есеп. Аттарды байқасаңыз, шеңбердің қай жақта екендігін тура тартып барып сезіп жатқандығына мұны әбден осы неге бағыт-бағдардың бәрі қойылған. Сіңіскендігі бір көрінеді. Иә, ортада тағы да жекпе-жек болады. Өйткені Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Соңғы минут, құрметті көрермен. Алматылықтардың әлі де болса үміттері бар секілді, дегенмен 7 салымға жетіп алу қалған 30 секундтың ішінде ол мүмкін емес нәрсе. Маңғыстау облысының командасы түгелдей алаңнан шығып кетсе де 30 секунд уақыт жетпейтіні белгілі болып тұр. Енді сол 30 секундты маңғыстаулықтар Саянды шығарып қойып, асықпай бір жағын төсеп алып, уақытты өлтіріп жүруіне болатын еді. Дегенмен Темірлан Сейітбеков Серкен тағы да жерден көтеріп алды. Қазір оның қарсыласы Сейділдә болатын. Мәді Сейділдә. Сейітбек Серкен тақымға басып алған, уақытта мәресіне жетуге даяр. Бірақ ол соңғы шабуылды аяқтататын шығар, төреш көрейік. Дегенмен аттың басы бұрылып кетті. Қорғаныс тамаша. Иә, уақытта бітті, бірақ төрешінің ысқырығы естілген жоқ. Өйткені салым соңына дейін аяқтату керек еді. Ал қорғаныс күшейгеннен кейін мінекей төрешінің де ысқырығы естіліп отырған жайы бар. Осымен кездесу аяқталды. Иә, кездесу аяқталды. 40 минут артта қалды. Екі тайм 20 минуттан бөліп шапқан жігіттердің нәтижесінде Маңғыстау облысы 7 салым айырмашылығымен бүгінгі ойында жеңіске жетіп отыр. Тамаша, керемет бәсеке болды. Yeah. Рахмет, Қайырхан. Енді құрметті көрермен, біздің студиямызда қонақта болған ұлттық спорт түрлері қауымдастығының бас хатшысы Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Нұреке, өзіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет. Қайырхан, сізді күтеміз. Рахмет, Алла разы болсын. Сонымен Маңғыстау облысы мен Алматы облысының арасындағы бәсеке 9-2 дейтін есеппен осылайша аяқталып отыр. 40 минут мәресіне жетті. Маңғыстау облысының жігіттерін осы алғашқы жеңістерімен шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы топтық кезең айналмалы жүйеде болады, сондықтан әлі де ұпай алуға алматылықтарда мүмкіндік бар екенін ескере кеткеніміз жөн. Алла дәл қазір сіздердің назарларыңызда бүгінгі ойынның ең тамаша көріністері өтіп жатыр. Жалпы бас аяғы 11 салым салынды. Сол 11 салымның қалай салынғандығы және тамаша комбинациялар дәл қазір мен сіздердің назарларыңызда. Қазспорт телеарнасының көрермендері, мінекей ең үздік сәттерді сіздерге ұсындық. Маңғыстау мен Алматы облысының арасындағы бәсеке маңғыстаулықтардың пайдасына шешілді. 9-2 дейтін есеп тіркелді. Ал біз өздеріңізбен ұзаққа қоштаспаймыз. Келесі көкпірдің ойында қайта қауышқанша дейміз. Қазспорт телеарнасынан алыстамаңыздар.